Сен сияқтылар тән сұлулығымен елді таңғалдырады. Бірақ жан дүниелерің жұтаң. Түкке тұрмайсыңдар. Бері қара, аузыңды жап, әйтпесе. Әйтпесе не болады? Не, ұялмайсың ба? Онсыз да ұяттан жұрдай болған қыз түн ішінде отельде не істейді? Оның үстіне кездесуді туған шешесі ұйымдастырып отырса. Сен кіммен сөйлесіп тұрсың? Маған тіл тигізуге қалай дәтің барады? Өмірін бір түнде өзгерткісі келетін, өзінен жиіркенуді білмейтін, тәнін ақшаға сататын, сезімнен жұрдай болған ақмақ қуыршақ әйелмен сөйлесіп тұрмын. Бірақ сен уайымдама, бүгін түнде ойың алғаның іске аспайды. Сенің бағаң осы. Ұқтың ба? Мен сені өлтіремін. Тірідей өлтіремін.